Мемлекет басшысының жолдауын арнайы тыңдаған қарағандылық кенші Даниэль Диль ойын ортаға салды. Ол Костенко шахтасының тау-кен жұмысшысы. Спорттық акробатикадан әлем чемпионы. Кеніште еңбек етіп жүргеніне 7 жыл болады. Жолдауда өндірістегі қауіпсіздік, еңбек жағдайын жақсарту, жұмысшылардың мәртебесін көтеруге қатысты мәселелер кеңінен қамтылғанына дән риза. Қыркүйектегі жолдауында президент Тоқаев 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жариялаған еді. Как из династии шахтеров выходца, я считаю, это... Кеншілер әулетінде туып өскендіктен еңбек адамдарын осылайша айрықша қолдағаны мені қатты қуантты. Президент жолдауында жұмысшылар мәртебесін көтеруге қатысты айтқан пікірін сол жерде отырып тыңдағанымда тебіреніп кеттім. Келер жылды жұмысшы мамандықтарының жылы деп ерекше жариялауының өзі бізді айтарлықтай жігерлендіріп қойды. Қазір жұмысымыз жайлы өндірістік қауіпсіздікке еңбек жағдайына көңіл бөліне бастады.